Қазақ естайұлы әңгімелесуге шақырған болатын. Сөйтіп әңгіме барысында жалпы атқарған жұмыс, қызмет орындарын туралы сұрап, ұсыныс жасаған болатын. Енді бір шетінен өзіңнің ауылың болған соң әрине қуанасың, екінші жағынан жауапкершілік бар. Енді оңды шешім болуға мынау тарихи кезең ғой. Елбасы осы Түркістанды қолдап, арнайы статус беріп, сонша жұмыс жүріп жатқан кезде бір соның ішінде бар біліміңді, тәжірибеңді салу, әйтеуір сол үлесіңді осы бір ағаш егіп кетсең де ертең бір пайдаң тисе, шама болса да, мен ойлаймын өте үлкен бақыт. Біріншісі ол әрине тарихы, өте терең тарих. Қай жағынан қарасаң да әрбір қазақтың тамыры осы жерден шығады. Екіншісі ол әрине халық. Мысалы, әліге дейін Түркістан қаласында ақсақалдар алқасы бар. Олар тыңдайды, айтқан жасайды, жастары өте тәрбиелі. Сондықтан да осы әр мөлтек ауданда тұрғындармен кездесіп, жалпы көкейіндегі сұрақтарды, ойын Түркістанның дамуы туралы ойларын білу үшін сол кезде енді айтқан кездері болды. Бұрын әкім болмаған соң қиын болмай ма деп негізінде, бірақ үлкен кісілер батасын беріп, адамдар енді жас келсе іске деп қолдау көрсетті. Ол әрине халқының ерекшелігі, тәлім тәрбиесі деп ойлаймын. Жан жақты адамдарға ыңғайлы жасау. Жоспар болған балдардың ярмаркасын жасау. Ол жердегі мақсат балдарға қолынан дүние жасап, соны сатып, кәсіпкерлікке үйрету. Қазір жақын күндерде бастаймыз оны қайттан. Яғни апта сайын өткізсек деген ойымыз бар. Мүмкін ай сайын қазір программасын әзірлеп жатырмыз. Ашық форматта кездесу өткізу арқылы жастарымызды былай шығару, өзінің ойын еркін шығару, бәлкім өлең айтып өнерін көрсету, әртүрлі дебат арқылы осы қаланың дамуына үлесін қосыру. Карантин мезгілі біткен кезінде қалада түрлі сондай кітаптардың көрмесін жасайтын боламыз, авторлармен кездесу жүргізетін боламыз, және де осы эссе жазу арқылы жаңағы конкурс өткізсек деген жоспарымыз бар. Бірнеше жобамыз жүзеге асты, енді соны ары қарай әдетке айналдырып, апта сайын, ай сайын өтіп тұрса, бұл өзіміздің мәдениетімізге, қалаға өте үлкен үлесін қосады деп ойлаймын. Одан кейінгі 25-40 жастағыларға жұмыс орнын ұйымдастыру. Жұмыс орны болғанда бұл жерде екі бағытқа бөлген болатынбыз. Біріншісі туризм айналасында кәсіпкерлікпен айналысу. Қазір бірнеше бағытын әзірлеп қойдық оған, бірақ ең бастысы осы Қожа Ахмет Яссауи мавзолейінің айналасында сондай ыңғайлы жер жасау. Екіншісіне енді білімі болмағандарға кіші-кіші проекттерге көп көңіл бөлдік. Кіші аллея салу, кіші арбат салу, жаңа түрлі-түрлі дүниелер салу арқылы адамдарды қосымша өнерге үйрету. Шешім қабылдау арқылы тұрғындарға бақыт сыйлау болады, тұрғындарға сондай ыңғайлы мүмкіндік беруге болады. Жылдар бойы арман болып келген газ мәселесі арқылы адамдарға бір көңіл сыйлау болады. Электр қуатының сапасын жақсарту арқылы көңілін көтеруге болады. Таза жол салу арқылы немесе түнгі жарықты қосу арқылы адамға сондай ыңғайлық беруге болады. Ондай жұмыстардың бәрі жүріп жатыр. Мен ойлаймын, ол жұмыстардың бәрі командамен бірге істеп отыра, үлкен үлесімізді қосып, халыққа пайдамыз тиіп жатыр деп. Одан кейінгі тұратыны осы абаттандыру болып есептеледі. Өйткені ол экологияны дұрыстауымыз керек.
Екіншіден адамдарға жұмыс орны ашылады. Үшіншіден біткен кезде сол салған компанияға өзіне соны қарауға өздеріне береміз. Яғни ол кәсіпкерлікті дамыту бағыты. Онлайн форматқа көштік қой. Әлеуметтік желіні пайдалану және де тікелей эфирге шығу деген секілді. Сол кезде енді бастапқы 2 айда қабылдау шамалы қиын болды. Қазір акиматқа келіп, әкімдікке келіп, сұрақ қоятындар саны 80%-ға азайды. Өйткені көп сұрақты сол әлеуметтік желі арқылы қояды. Біздің бөлімдер немесе өзім жауап беру арқылы сұрақтарына жауап алған соң бұл жерге келудің қажеті болмайды. Мына күнделікті шығып тұрғындардың тұрып жүріп жатқанын барып көріп қайтам өзім. Адамдар тек қана ризашылығын білдіріп жатады. Премьер-министр айына 2 рет келіп, бүкіл мәселе осы жерде шешіледі. Өте жеңіл ол жағынан. Өмірзақ Естайұлы апта сайын қалаға шығып, үлкен мәселелер болып жатса, өте үлкен қолдауын көрсетеді. Бір кезде команданың күші жетпей жатады деген ойдағыдай жасауға көмек сұрап келетіндер бар. Барлығына көмектесу кейбір кезде мүмкін болмай қалады. Өзі ауырлықтың бәрін сезінуі болады. Өте үлкен жауапкершілік ол. Үлкен қорқыныш халықтың көңілінен шықпай қалу. Елу бір пайыз деп айтайын. Ең бастысы осы көпшілікке ұнау керек жасап жатқан жұмысын. Сол көпшілікке мүмкіндікті керек. Әрине 100% халықтың бәріне ұнау мүмкін емес. Өйткені бір күні мақтап жатса, ертең күні қарғап жатады. Ондай кездер де болады. Әлеуметтік желі болсын, басқа болсын, енді саяси қызметкер болған соң сын болады. Мектеп салсаң, балдарына жақсы. Балабақша салсаң, балдарына жақсы. Жол салсаң, жүруге жақсы деген секілді. Осыны барынша жасаған кезде, сол көңілінен шығатын нәрсе жасау керек. Жалғыз Түркістан емес, бүкіл Қазақстан жастары іздену керек, көбірек білімге, көбірек көңіл бөлу керек. Өйткені пандемия бізде нағыз көп әлсіз жерлерімізді көрсетіп, болашаққа дайындалуымыз керек екенін дәлелдеп берді. Яғни технологиялар керек екенін көрсетті. Екіншісі онлайн кәсіпкерлік қажеттілігін көрсетті. Үшіншіден қалай болса да тілге көңіл бөлу керек. Өзінің мемлекеттік тілімен қатар сол әлемдік тілді таңдау керек деп ойлаймын. Ол көбірек көпірлер болады, көбірек мүмкіндіктер ашылады, көптеген білім алуға мүмкіндік туады. Ол біз үшін өте маңызды. Түркістанның гүлденгені жақсы, онымен бірге халықтың әл-ауқаты көтерілгені жақсы. Сондықтан да оларға тек қана сәттілік, бақыт, ары қарай көргенің бәрі қуаныш болса деп ойлаймын. Ниетім, тілегім де сол. Ал жалпы айтатыным, енді сонша бүкіл республика болып, әрбір облыс өзінің үлесін қосып, елбасының жобасына Түркістанды көтеріп жатқан кезде осы дүниенің барлығына жанашырлықпен қараса деп өтінер едім. Өзің іздену арқылы және де осы елге жанашырлық арқылы кез келген нәрсені өзгертуге болады. Біз оған дайынбыз.